Аяулы жан, ардағым, ақылшым, мұн өмірде сендеймін. Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын, туыс, дос жарандар, нағашы жиен, жерлестер, сіздерді асқар таудай әкеміз Ермекұлы Ғабдыләуелдің 63 жас мерейтойымен, зейнетке шығуына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 17 желтоқсан күні сағат 14.00-де басталады. Мекен жайымыз: Павлодар қаласы, Абай көшесі 115, бөлшек 2 үй, Крендель банкет залы. Той иелері – балалары. Сіздерді асыға күтеміз.